өзенді жол сыймаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалғасуға, тастатылған жаңбырдың тамшысындай, қалай біткен мына көл тау басына, әлдилеп ақ төсімде бермейтінім, ағайдың ақ мүсінін тербейтұғым, бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып кетмейтұғым. Аққулар аман есен қайтқанша, суына жетім көлдің шөлдейтұғым, суымен сырқаттарын емдейтұғым. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының ана отыр күйім бағып, қайдағы бір қатыгез сырғай ойлар, ойын барып барады, ойын барып. Мана күндіз тауып келіп кетті, әлде өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққуменен баланы аластандар, деді дағы жайымен жөнеп кетті. Әй! Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансың, санасыз жаратылған, манағы тауып шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатынан? Қайтеміз, аққуда адам бола туған, таң атқанша барып қай жетім көлге. Біреулердің көзіне түсіп қалып, дүрліктірме жұртыңды салма бүлік. Апай, қалай барам, атарымын аққу құсқа қалай ғана, айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал, өскен шырша қалайлаған, барлығы қасиетке қалайлаған, о атам қасиетке қалай ғана, бармаймын, қалай бара алмаймын. Жалғыз ұлдан артық па, жалған бәрі, балан өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Берсен сұрап несіне армандадың, құрысын сенің онсыз жанған бағын, мылтық әкел, атты ерте, жалған бәрі. Аққулар, аққу мойын сүмбей қанар, алаңсыз тарануда күнге қарап, айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырыңды кімге манат. Шошымай, шолжан өскен батырларым, ан отырған шыршаға жағындағы, көз өзімді мейғанын топ аққуға, білмей қалды қолдықтың адылығы. Көл маңы астан кеткен, жер айналып тауғыла басқан көшкен, жаңғырға жер салып жамбастатыр, жетім көлдің байғысын бастан кешкен. Тау жаңғырдып тамаша құсының әні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі, көл биіктінде көлбеңдеп жаралап бұл, ұшалмайды, ұшпақ бұл күш туады. Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып, қарт тұрған жылқы баққан. Абырай, бұл кім болды таң сәріде? Көргенсіз көл басында мылтық атқан, құстардың зәре құтын құрғыратқан, неғылған, қаны пезер, қолқы қатқан. Ей, кімсің? Тірісің бе? Жаның бар ма? Аққуды неге атасың, арың бар ма? Тастағын қаруыңды келгім бері, кеудеңде, жаның барда. Мана күндіз тауып шал келіп кетті, әлде өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққуменен баланы аластандар, деді дағы жайымен жөнеп кетті. Ай балам, болмады ғой, қасиет кетті көлден, сорлады ғой, тәуіптің айтқанының бәрі өтірік. Мін атқа, қайт ауылға, ол жаны ғой, атқа мін, қайт ауылға, тағат қылда, білмеймін, сор аттың ба, бағаттың ба, аққуға кезенердерім жаса, тым болмаса, саусағыңды қанаттың ба? Жоқ, әлек болып арпалсып сортаймен, жоғайда жасамадым ондайды мен. Жасымнан естігенім барын еді, әйтеуір аққу атқаным оңбайды деп. Солай, аманат бір құдайға, қайда түсер құрғыр ойға. Өңбе, түспе, әйтеуір таласуда, өліменен тірінің арасында, өліп жатқан ұлына қарасында, қалсын ана жетім көл жағасында. Жан! Өліменен тірінің арасында. Жан! Сойның қорқыды шашымдай мен қасиет! Жаратқан кешіреді, жаратқан
шынында екен жетім көл жоғалмапты, ортаймапты немесе толалмапты, жағалауын жауыпты жасыл жалғыз, қасиетті аққулар